Бізде осындай тема болып жатыр. Кемшілігімді көріп те кемшілігімді Далада көрмейсіңдер. Жарты халық мына жерде. Дұрыс болсын, бұрыс Далаға болсын шықты. менің сөзімді. Жабылып жатып, не істеп жатыр? Бақпенен дәулет артылғанша тілеймін мен дұғаларым. Назерке. Менің кеудемнен жаным алғанша, барымды алғанша, соңғы демім қалғанша. Бұл тоғызыншы қарай, бұл сырбаз деп аталады. Оны жасау үшін жас малды, свежий, жаңа етін аласың. Бүйтесің да, қазанның түбіне құйрық майды бүйтіп жағалай жағып қояды екенсің, қойып қояды екенсің. Май қоспайсың, май, құйрық май толып барады. Сөйтеді екенсің да, жас малдың етін бүйтіп салып шығады екенсің, жайып жайып пиязбен, тұзбен. Сол кезде бұл өзінің сөліне өзі пісу керек қой. Соны сырбаз дейді екен ғой. Яғни жас мал, Сырымның базы. свежий ет өзінің сөліне өзі піседі. Крышкасын жауып, өшіп, ауа кірмейтіндей болу керек қой, иә. Сондай не майы, еті бәрі. Жақындарым, беремін мен сендер үшін бәрін, бәрін. Бауырларым, тамырларым, сыйырсыңдар маған берген бір Алланың. Келесі. Ойнап күліңдерші, жадыраңдар, жарқыраңдар, жайнап жүріңдерші. Есігімді қақпаңдаршы, теуіп кіріңдерші, теуіп кіріңдерші. Өздеріңнен бақпенен дәулет артылғанша тілеймін мен дұғаларым қабыл болғанша. Құдайым менің кеудемнен жанымды алғанша, барымды алғанша, соңғы демім қалғанша. Бауырларым, жақындарым, беремін мен сендер үшін бәрін, бәрін. Бауырларым, тамырларым, сыйырсыңдар маған берген бір Алланың. Бауырларым, жақындарым, беремін мен сендер үшін бәрін, бәрін. Бауырларым, тамырларым, Бері, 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 бері. сыйырсыңдар маған берген бір Алланың. Сыйырсыңдар маған берген бір Алланың. Бұндай салмақпен. Молодец. Не деген салмақ? Ойбай, Мұрат, шешін енді. Әкеңіз енді шешін. Е, былай қарашы, мына жаққа қарашы. Неге осылай? Давай. Азаматтар. Кемшілігімді көріп те кемшілігімді көрмейсіңдер, көрмейсіңдер. Дұрыс болсын, бұрыс болсын менің сөзімді тек сендер сөйлейсіңдер, сөнбейсіңдер. Өздеріңнен бақпенен дәулет артылғанша тілеймін мен дұғаларым қабыл болғанша. Құдайым менің кеудемнен жанымды алғанша, барымды алғанша, соңғы демім қалғанша. Бауырларым, жақындарым, беремін мен сендер үшін бәрін, бәрін. Бауырларым, тамырларым, сыйырсыңдар маған берген бір Алланың. Бауырларым, жақындарым, беремін мен сендер үшін бәрін, бәрін. Бауырларым, тамырларым, сыйырсыңдар маған берген бір Алланың. Қуаныңдар, шаттаныңдар, ойнап күліңдерші. Жадыраңдар, жарқыраңдар, жайнап жүріңдерші. Есігімді қақпаңдаршы, теуіп кіріңдерші, теуіп кіріңдерші. Өздеріңнен Бақпенен дәулет артылғанша, тілеймін мен дұғаларым қабыл болғанша. Құдайым, менің кеудемнен жанымды алғанша, барымды алғанша, соңғы демім қалғанша. Бауырларым, жақындарым, беремін мен сендер үшін бәрін, бәрін. Бауырларым, тамырларым, сыйысыңдар маған берген бір Алланың. Бауырларым, жақындарым, беремін мен сендер үшін бәрін, бәрін. Бауырларым, тамырларым, сыйысыңдар маған берген бір Алланың, сыйысыңдар маған берген бір Алланың. Ал мына еттің жаңағы бәрін салып қойғанын айтып едім ғой. Одан кейін бір 20 минут, жарты сағаттан кейін мынау картоптарды бетіне өйстіп қойып шығады екенбіз. Пияздарды бүйтіп бүйтіп сеуіп шығарып, бұрыш мұрыштан салады екенбіз. Сөйтіп кішкене су құйыпты енді, кішкене су құйыпты. Сосын енді барлығын бетіне, судың бәрі кетіп қалмас үшін ба? Бұл не үшін керек бұл сонда? Иә, бетті влаганы ұстап. Влаганың бәрін ұстап жібермеу үшін бетіне осындай капусталарды енді жауып тастайды екенбіз, қырыққабатпен жауып қояды екенбіз. Сосын қанша уақыт тұрады ол? Одан кейін енді бұған дейін жарты сағаттай тұрған болса, енді бір сағаттай бөлек бұйырса. Әзірге осы. Кемшілігімді көріп те, кемшілігімді көрмейсіңдер, көрмейсіңдер. Дұрыс болсын, бұрыс болсын, Мынандай менің сөзімді тек жегенде сендер жемеген. сөйлейсіңдер, сөнбейсіңдер. Өздеріңнен бақпенен дәулет артылғанша, тілеймін мен дұғаларым қабыл Ол не екен болғанша. жапырақтары? Құдайым, менің кеудемнен жанымды алғанша, барымды алғанша, соңғы демім қалғанша. Камера көрсете. Бауырларым.